Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Бүгінгі біз Қаныш Сәтбаев атындағы канал финалының вегетациялық қорытындысы кезеңін сіздерге баяндауға келдік. Негізгі Қаныш Сәтбаев каналы Павлодар, Қарағанды облыстарына су беру, ауыл шаруашылығына, басқа да өндіріске беруге айналысатын негізгі нысан болып табылады. Қаныш Сәтбаев атындағы канал әлемдік тәжірибеде 20 ғасырдағы бірегей стратегиялық маңызды гидротехника құрылыс. Қазақстанның орталық өңірін суменен қамтамасыз ете отырып, 50 жылдан астам уақыт бойы апатсыз пайдаланып келеді. Каналдың су тұтынушылары Қазақстанның 3 облысында Павлодар, Қарағанды, Ақмола орналасқан және шаруашылық қызметтің әртүрлі санаттарына жатады. Өнеркәсіп, энергетика, коммуналдық шаруашылық, ауыл шаруашылығы, табиғатты қорғау мақсатында су беру. Қаныш Сәтбаев атындағы каналдың ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері Қазақстанның 2 облысында, да айтқанда, негізгі Павлодар және Қарағанды облыстарының орналасқан. Қаныш Сәтбаев атындағы канал филиалы барлық санаттағы тұтынушыларды сумен қамтамасыз ету үшін Ертіс өзенінен Ақсу қаласының жоғары Белый өзенінің арнасынан су алып, канал трассасы бойынша 22 сорғы станция мен тұтынушылардың су қабылдауына дейін айдайды. Каналдың негізі құрылыстары 11 су торабы және бөгеттері 2 резервтік су қойма кіреді. Су қоймаларының жөні каналдың барлық ғимараттарын қанағаттанарлық жағдайда. 24 жылы Гор монтаж проект жауапкершілігі шектеулі серіктесі 8 бөгеттің қауіпсіздік декларациясын әзірлеу және көп факторлы зерттеу жұмыстарын бастады. Көп факторлы зерттеу және қалған 6 бөгеттің қауіпсіздік декларациясын әзірлеу 25 жылы жоспарланып отыр. Жыл сайын канал пайдалану жобасына сәйкес филиал өз күшімен Ертіс өзеніне ағатын 90 мың куб көлеміндегі Белый өзенінің арнасынан құмнан тазартуды жүргізеді. Бұл жұмыс каналды қажетті мөлшерде сумен қамтамасыз ету мақсатында аралық кезеңде және қыста каналдық өткізу қабілетін қамтамасыз ету үшін жасалады. 2024 жылы тұзды су қоймасын жағалау сызығы ауданы 30 мың шаршы метр су үсті және су асты өсімдіктерінен тазартылды. Одан басқа Қазсушар Қаныш Сәтбаев атындағы каналының нөмір 4 су торабы нөмір 87 бөгеттің қайта қалпына келтіру объектісі бойынша жұмыс жобасын түзету жүргізеді. Қайта қалпына келтіру жұмыстары 25 жылдың соңына дейін аяқталу қажет болып отыр. 2024 жылы филиал ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерменен канал арқылы су беру бойынша қызмет көрсетуге 37 шарт жасасты. Павлодар облысы бойынша 34 шарт, Қарағанды облысы бойынша 3 шарт. Канал аумағындағы суармалы жерлердің ауданы 2024 жылы 17.159 гектарды құрайды. Оның ішінде Павлодар облысы бойынша 15.389 гектар, Қарағанды облысы бойынша 1.770 гектар. 23 жылмен салыстырғанда суару алқаптары 1.900 гектарға ұлғайды. 2024 жылы Еуразия Инвест жауапкершілігі шектеулі Қарағанды облысы суару алаңына 191-ден 1500 гектарға дейін ұлғайтты. Павлодар облысының суару көлемі 1348 гектарға ұлғайды. 25 жылға қарай каналдың әсер ету аймағында суармалы алқаптарды 7000 гектарға ұлғайту жоспарланып отыр. Сондай-ақ филиал ауыл шаруашылығы дақылдарын суару үшін Қаныш Сәтбаев атындағы каналдың 17.000 гектарға су алуға техникалық құжаттар берді. Асакаров ауданының Қарағанды облысында табиғи ресурс басқармасы 24-25 жылдары Ислам даму банкі қаражаты есебінен және республикалық бюджеттен бірлесіп қаржыландыру арқылы ауыл шаруашылығы дақылдарын суару жүйесін салу инвестициялық жобасын іске асыру жоспарлады. Осы жоба шеңберінде Жұлдыз ауылдық округінің аумағында 1200 гектар алаңды суару
желісін қалпына келтіру көзделеді. Сумен жабдықтау көзі Қаныш Сәтпаев атындағы канал болып табылады. Ал су беру Сәтпаев атындағы каналдан Есіл өзеніне дейінгі су құбыры арқылы көзделеді. Бүгінгі таңда шаруа қожалықтарының көпшілігі жаңбырлатқыш қондырғыны қолданады. Жаңадан қосылған барлық тұтынушылар нарықта өзін дәлелдеген импорттық өндірістің заманы ылғи үнемдейтін жаңбырлату техникасын қолданады. Шағын аудандағы кейбір шаруа қожалықтарының тамшылатып суару енгізу тырысып, бұл жер үсті суарудың барлық әулетті тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Шаруа қожалықтарынан су қабылдағыштары мұрағаттық деректерді сақтай отырып және деректерді беру мүмкіндігі бар взлет, праймер типті суды есепке алу құралдарымен барлығы жабдықталған. Суару маусымының су тұтынушылар каналы арқылы су беру 24 жылы апатсыз жүргізілді, тапшылық болған жоқ. Қаныш Сәтпаев атындағы канал филиалы ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің қажетті көлемде суменен қамтамасыз ету одан әрі қамтамасыз етіледі. 2025 жылға ешқандай күмәндік жоқ. Оғанда біз толықтай дайынбыз. Шаруа қожалықтарының сұраныстарын толықтай қамтамасыз етіп отыр. Негізінде канал аумағында 2 облыс көлемінде 107 мың гектарға дейін су беру, суландыру жер көлемін ұлғайтуға мүмкіндік бар. Қазір біз барлығы көріп отырсыздар 17 мың гектарды қолданып отырмыз. Бұрын мысалы Павлодар облысының өзінде 58 мың гектарға дейін, Қарағанды облысында 38 мың гектарға дейін 1989 жылдары соға дейін көтерілген. Әлі біз деңгейге толықтай жете алған жоқпыз. Каналдың негізгі қуаты 1 миллиард 900 мың куб су беруге мүмкіндігі бар. Біз қазір оның 450 миллион куб су ғана беріп отырмыз бүгінгі таңға. Былтыр 23 жылы 500 миллионнан асты. Ол кезде біз 93 миллион куб су Астана қаласына бердік. 23 жылы қуаңшылық болды. Соған Астана қаласына су берудің есебінен 500 миллионнан асты. Барлық жабдықтары өздеріңіз біліп отқандай каналдың 50 жылдан аста барлық құрал оборудованиесінің барлығы сол көлемде қолданылып келеді. Ол енді осы жерде Павлодар өңірінде, Қарағанды өңірінде істеп жатқан біздің мына қызметкерлердің еңбегінің арқасында еш ақаусыз жұмыс беріліп жатыр. Мына Грес 1, Грес 2, Екібастұз қаласына, Ақсу қаласына, Теміртау, Карметке береміз, Қарағанды қаласына береміз. Соның барлығы өндіріс, энергетикада еш мүлтіксіз жұмыс істеп отыр. Биылдан бастап жақсы министрлік құрылды. Былтыр министрлік құрылғалы бері көп жұмыстар жасалынды, жол картасы істелінді. Оған 83 миллиард жобада каналдың барлық жабдықтарын жаңарту жөнінде үлкен жол картасы жасалынып, қазір қолға алынып жатыр. Биылдың өзінде біз 2 миллиардтан аса мынау 8-ші насосныйды, 1-ші насосныйды бастап жатырмыз. 2-ші насосный станцияны бітірдік. 9-ші насосный станцияның жаңарту жұмыстары бітірілді. Қарағанды облысында 14-ші насостық станцияны жөндеу жұмыстары аяқталды. Осындай іргілікті істелініп жатыр. Барлық мүмкіндіктер пайдаланып, су алам деушілерге еш мүлтіксіз су беруге мүмкіндік толықтай жетеді. Рахмет, менің баяндамам аяқталды. Менімен бірге қазір сіздерге жауап беретін болса, біздің Павлодар управлениесінің бастығы Владимир Егер отыр. Ерте менің орынбасарым Шапат Әділбек отыр. Павлодар өңіріндегі ең көп біздің сұрақ беретініміз мына Ертіш-Успенка каналы жөнінде. Бұның көлемінде 10 мың гектардай
су гектардай жер ашылу керек. Әркез сұрақ туады, неге бұның құрылысы осы уақытқа дейін созылып кетті. 17 жылдан проект жасалынған, онан кейін біз канал Сатпаев оны как подрядчик ретінде жұмыс істеп жатырмыз. Ол біздің мойнымызға салынған, біз как подрядчик, заказчик негізгі Казватқоз, бағаның өсіп кетуі, онан кейін қаржыландыру 2 жылдай 21-22 жылы қаржы болған жоқ, 20 жыл берілген қаржы игерілді. Биыл өзі 5 этапқа бөлінген, 3-ші, 5-ші этапты биыл тапсырылады. Бірінші этап Ертіс өзенінен жасалынған канал бітіп тұр, оны енді только ашу ғана. Екінші этаптың бетондық жұмыстарының бәрі бітті, насостарын қойылды, оборудование салынған. 4-ші этап ең қиын этап сол болып тұр. Оның почти 11 километрлері толықтай плитамен облицовать етіліп, 3 аван камера толықтай бітіп тұр. 3 аван камера арқылы біз көктемде су бере аламыз. Ал қалған 3 аван камераның барлығының астынан жер асты сулары көтеріліп кеткен. Содан кейін ең соңғы 1,5 километрде де судың көтерілуіне байланысты жұмыс жасалынбай отыр. Оған шешім қабылданды, проектіні қайттан корректировка жасау керек болып отыр. 3 аван камераны и қалған 1,5 километрді. Ал 3 аван камераменен екінші этап арқылы 3 менен 5 бітеді, 1 бітеді. Біз май айында вегетация басталған кезде шаруа қожалықтарына осы 3 аван камера арқылы су беруге толықтай мүмкіндігіміз бар. Өткен жолы өздеріңіз білесіздер, министр келгенде де осы жерде айтқанбыз, біздер оны келесі көктемде су беру жұмыстары болады деп. Рахмет. Рахмет. Әріптестер, сұрақтарыңыз. Коллеги, пожалуйста, ваши вопросы. Стас, пожалуйста. Да, можно более подробно рассказать про проект Шуспенко, про канал? Какие-то проблемы возникают, про сроки реализации и сколько вообще в общем длится реализация этого проекта? Ну, это что, я же говорил, вот на 5 разделен, но в мае месяце подача воды будет. Проект разработан в 2017 году. Это проект реконструкции канала Ертыш-Успенка. Начали мы реконструкцию в 2020 году. В 2020 году мы планировали за 2 года построить. И в 2020 году было выделено 2 миллиарда, мы их освоили, выполнили. Но в 2021 году после пандемии финансирование остановили. И только открыли финансирование в конце 2022 года. Начало работ. Он состоит из 5 этапов. Первый этап – это подводящий канал. Он почти завершен. Просто там есть перемычка, мы ее откроем, воду подадим. Второй этап – это насосная станция с рыбозащитным сооружением. Сейчас бетонные работы завершены, сейчас будем металлоконструкции, подводящие трубопроводы, напорные трубопроводы. Весь материал есть, оборудование все закуплено. Третий этап – это электроснабжение с линиями электропередач. Они уже почти все готово, 95%. Уже сейчас пусконаладочные работы. В этом месяце, в декабре месяце, мы сдадим этот третий этап. Четвертый этап – это у нас самый проблемный, это аванкамеры. Магистральный канал и аванкамеры. Сейчас завершена облицовка 11 километров канала магистрального, и 3 аванкамеры готовы. Вот концевой участок, там постоянно грунтовые воды поднимаются. И вот сейчас мы хотим сделать корректировку, изменить техническое решение в пределах утвержденной суммы и завершить в следующем году этот этап. И 5-й этап у нас подстанция Новая Мичуринская, 110-35 киловатт. Она уже тоже готова. Сейчас идут пусконаладочные работы. И в этом году мы электроснабжение подключим все и примем в эксплуатацию. А в мае месяце мы уже запустим насосы и будем подавать воду на вегетацию. За это время сколько раз приходилось проект корректировать и насколько цена его увеличилась за последние годы? У нас было техническое решение только по 3-му этапу в пределах утвержденной суммы. Увеличение никто не дал, в пределах утвержденной суммы мы сделали корректировку. 3-го этапа – это электроснабжение.
Ранее Аким области говорил, что если не получится у Казахоза реализовать этот проект, они возьмут его под свой контроль. Сейчас разговоры об этом ведутся или... Нет, это такое не ведутся. Это просто бюджетная программа 241, это увеличение уставного капитала РГП «Казводхоз». Ну, там не получается это передать на баланс Акима. Мы только завершим, потом передадим на эксплуатацию. Площадь земель, которые будут орошаться с помощью этого канала, не увеличилась. Такая же осталась 10 10 тысяч гектаров, да. То есть как было два, так два его пытаются уместиться. Вам хватит этих средств? Не понял? Как было 2 миллиарда, так и уместитесь в эту сумму. Вам хватит средств для реализации окончательных проектов? Ну, РГП «Казводхоз» нам финансовую помощь окажет, но в эту утвержденную сумму мы построим. Оны 1000 гектар, қазір айтайын мен, 1000 гектар биыл міне жұмыстары бітірілді, қазір в эксплуатацию, вот в эксплуатацию документы готовим. Осы жаңа жылға дейін уже введем в эксплуатацию. Уже все, құжатпен, содан кейін құжаттар дайындап жатыр қазір, сол эксплуатация кіргізуіне. Неге созылып кетті ол жұмыс? Тағы да осындай тоже был же период. То финансирования не было, то еще кое-какие дела были. Но в этом году 3 объекта заканчиваем. Майтубек, майский, уже завершен строительство. Это 1200 гектар. Вот в эксплуатацию все, документы готовим. До Нового года введем. Потом 4500 гектар у нас Каратерек деген ауыл бар. Сонда 4500 гектар тоже система орошения. Тоже завершены работы. Тоже вот в эксплуатацию. Все документы собираем. И Жангобек деген жер, у нас так он числится как бы. Сол, анда 1000 гектар. Уже и крестьяне на следующий год готовы, уже бәрімен сөйлесіп қойдық, уже машинкаларын әкеліп жатыр, жерін дайындап жатыр. Сол уже ендігі жыл міне вегетационный период суларын береміз. Міне 3 объект тапсырылды. Можно сказать, тапсырылды мне қазір. Через газ, канал, там нюансы проводятся по документации, все, акт ввода будет уже. Он Казводхоз занимается, дұрыс айтасыз. Содан кейін будет передаваться нам на баланс, Павлодарский филиал. Павлодарский филиал. Нет, Павлодарский филиал на баланс. Павлодарский филиал. Содан кейін мына Мичурин канал тоже істелінгеннен кейін в эксплуатацию, когда ведут, тоже будет уже эксплуатировать Павлодарский филиал. Как бы будет передавать нам. Енді мне мына кісілер айтып жатыр ғой, в этом году вот из 6 аванкамер и магистральный канал, из 6 аванкамер 3 аванкамеры готовы. Мы, даже несмотря на это все, вегетационный период будем закачивать воду на канал и на 3 аванкамеры подадим. Это у нас порядка 1400 гектар будет уже в этом году уже готовиться крестьяне. Неоднократно с крестьянскими хозяйствами собирались, Павлодарским районом, районным акиматом собираемся постоянно. И мы даем, уже им дали уже 2 крестьянским хозяйствам точки подключения, тех условий дали уже на свет, и куда будут подключать свои вот эти насосы, и как они будут брать. Тех условий все даем уже отрабатываем сейчас в этот зимний период. И порядка 12 крестьян хотят, брать с нашего канала воду. Это вы проект Иртыш-Успенка говорите? Это проект Иртыш-Успенка. Майя, пожалуйста. Так, это уже, несмотря на это, просто как приезжал министр в августе месяце, помните, это вы? Все понятно. Мы обещали воду дать, вот мы и дадим ее. Хорошо. Майя. А как мы будем воду подавать? Минуя будем или как? Подадим воду. И 3 вот этих аванкамеры будут до конца года завершены. Все понятно, это, пожалуйста. Еще есть другие вопросы. Майя, пожалуйста. Можно, пожалуйста, Корректировку делать. ремонтных работах, которые ведутся только на русском языке, плюс о дорожной карте 73 миллиарда, 2 уже миллиарда, я так понимаю, освоили именно на канал имени Куаныша Сатпаева. Что проделано, потому что было критическое состояние, оборудование, которое уже эксплуатируется с 60-70. Расскажите о том, как идет реновация, модернизация. Пока наши Сатпаева. Куаныш Сатпаева. Судебный, понятно? Еще раз. Как Galdas memleketlilerin sonunda uğraşan Екі миллиард. жол картасы туралы. Жол картасы туралы.
О том, какие работы проделаны, какие ремонты На проделаны. 2 миллиарда. Как обновили оборудование, потому что мы были у вас, оно все старое, как стояло с советских времен, так и стоит. А в этом году, которые сделаны, имеете в виду? Не были. Вот поэтому расскажите, какие работы проводятся. Вы на казахском говорили, теперь то же самое на русском. Владимир Федорович, на канале какие работы проводились? Нет, По Павлодарскому? нет, вообще это 2 миллиарда, я сейчас что озвучивал, в этом году инвестиционную программу. 8-й, 14 миллиард 300. Сделан работа уже в 8-м насосной станции полностью оборудование, электрический час сделано и 14 насосную сделано. Сейчас начинается с первого, но в этом году это начало будет, в следующем году будет закончено тоже 1 миллиард 300. Стоимость этих работ. А еще, кроме этого, 9-ю насосную сделали в этом году, заканчивают. И телемеханику полностью с 1-го насосной по 22-ю сделали в этом году, заканчивается. Эти работы вот около 2 миллиардов на эти работы идут. И Плюс проект по второй насосной. ну да, вот эти все работы уходят. А на следующий год тоже так же. Это по тарифу. Сейчас уже предусматривается от бюджета еще будет выделено для 19 оборудования. Я же говорил, дорожную карту сделали, дорожная карта будет 19 агрегатов, насосных агрегатов будет меняться в насосных станциях. Таким образом, вы сколько обновите оборудование процентов? Доля модернизации. 19 агрегатов, это будет практически 25% насосно-силового насосного оборудования будет заменено. У нас где-то порядка на 2 склонах 72 агрегата. А спикеры не могут нам просто на камеру это надо? Нет, вот из 22 насосных станций 71 агрегат. 71 агрегат. Мы за 5 лет хотим из них 19 менять. 19 агрегатов насосных. Вот на первый насосный у нас стоит 4 агрегата. И второй насосный тоже. В начале 4, потом идет по 3 дальше до конца. Поэтому за 5, один агрегат почти Урал, Гидромаш, стоимость одного агрегата 1,5 миллиарда. На следующий год планируем 2-3 агрегата, сколько сможем. Полностью мощность Урал, Гидромаш, а вообще проектные все оборудования делается в Екатеринбурге. С ними меморандум заключили, договор по выделению денег. Сейчас они нам дают на 600 миллионов запасных частей до конца года на эти агрегаты Урал-Гидромаш. Сейчас наши делегации еще поехали договариваться. На следующий год с бюджета 1,5 миллиарда выделено пока время на агрегаты. До конца 6 миллиардов просим, чтобы 4 агрегата на 2025 году получить. 19 агрегатов это в рамках дорожной карты? Ну да. 73 миллиарда. И это только 19 агрегатов из 70 имеющихся. енді ол соған істелінеді ғой барлығы, мен сол үшін айтып отырмын. Жоқ, мен чистая прибыль канала имени Каныш Сатпаева, пожалуйста, какая она сейчас составляет? Чистая прибыль так считать, что мы сейчас в едином тарифе в Казбатхозе находимся. Вся наша прибыль и сидит, что займ взятый исламские банки эти займы взяты на Туркестанскую область, Джамбульскую область, Актюбинскую область, на орошаемые земли. На наших тарифах сидят. Поэтому наши амортизационные отчисления, прибыль, все уходят на погашение займа. Да, я поэтому и спрашиваю. Поднимался много раз вопрос о том, чтобы Казводхоз освободил прибыльное предприятие канал имени Сатпаева, да, простите. Канал Сатпаева от обязательств по займу для Туркестанской и остальных южных областей, учитывая, что очень низкие заработные платы у предприятия.
И очень удручающее состояние вообще у канала, который обеспечивает как минимум треть страны питьевой водой. Но Казводход остается, не слышит этих просьб и продолжает, скажем так, брать только прибыль, не вкладывая. Вот вопрос. Поэтому я и спрашиваю, какая чистая прибыль предприятия, какая заработная плата у сотрудников, какой у вас сейчас дефицит персонала и будет ли как-то решаться вопрос с займом, который был взят под гарантией доходов нашего канала. Сразу несколько вопросов. Ну, по тарифу, что я же говорил, что амортизационное следствие нашей прибыли, все на погашение займа. Мы на первую пятилетку у нас инвестпрограммы вообще не было. До 2024 года мы никаких инвестиционных программ, никаких по оборудованию менять ничего не сделали. Вот с 2024 года включили на наш тариф, кроме погашения займа, еще включили 2,5 миллиарда на инвестиционную программу, которой мы делаем эти проекты. Еще проекты делаем на следующий год. И с 2024 года, с 1 января, заработную плату подняли 25%. Какая средняя Заработная плата. сейчас? Всем подняли 25%. Теперь сейчас уже предусматривается на следующий 25 год. Сейчас план финансово-хозяйственной деятельности рассматривается министерством, будет известно, чтобы еще поднять, просим, чтобы еще поднять. Это самый трудный вопрос, что дефицит кадров, что люди уходят. У нас около 200 вакансий. Около 200 вакансий. В Шидертах, в Карагандинской, Павлодарской области. Низкая заработная плата у всех, у механизаторов, у операторов, у всех они все уходят. Дефицит кадров это есть. Поэтому сейчас министерство занимается, будет они на следующий год еще добавлять, может 20-25% будет. Сколько заработная плата? Была 80 тысяч, 60 тысяч, 70. Какая заработная плата среднего сотрудника? Ну, в среднем 270-280. Хорошо, вот вопрос. Ну, это еще низкая заработная плата. При рассмотрении тарифа региональные мы относимся водообеспечивающим организациям, тем низкие заработные платы. У коммунальщиков тоже низкая заработная плата. Средняя по Павлодарской области тоже такая же. Даже еще меньше может быть. Казводхоз был вопрос насчет займа. Можно что-то сказать? Какой займ имеете в виду? Мы же говорили о том, что прибыль канала уходит. Ну, это, наверное, Нет, это не к нам, это не ко мне вопрос, это мы Павлодарский филиал. Нет, два разных филиала мы здесь сидим. По состоянию лиманной системы, когда был жив наш дорогой Бакалов, он рассказывал о том, что когда-то в советское время мы могли обеспечить все крестьянские хозяйства, скажем так, то, что у нас хорошо работали лиманы. Как сейчас? Вот сейчас ситуация у нас такая, у нас есть два на балансе лиманных орошения. Это Шидертинское лиманное орошение. 21 тысяча гектар у нас там, более 21 тысячи гектар. Там, что вот это вот, мы сейчас ведем же, каждый год идет у нас весной попуск именно. По попуску мы пропускаем воду. Вот именно на Шидертинском канале берем мы воду из канала Каныш-Сатпаева. Порядка 115 миллионов кубов. Эти 115 миллионов в этом году, вернее, в 2024 году 89 тысяч, это 89 миллионов всего подали, хотя по плану было 115. Но тут же опять зависит попуск у нас, например, он же как бы финансируется, тем более от комитета, в то время комитет по водным ресурсам вот эти все докладывал за мной. Так, и выделили деньги на 89 миллионов. Так, и это обеспечивает, правильно вы говорите, хороший вопрос, лиманное орошение, вообще именно Шидертинское лиманное орошение 21 тысяч гектар, мы на 97% затапливаем, и там хорошо растет, вот, и крестьянские хозяйства пользуются им. Второе лиманное орошение у нас в Майском районе, Колыбаевское лиманное орошение, это вот в Майском районе на 3 сельских округах, это у нас Сатинский, Малый Саринский и Казанский сельские округа.
Также, опять же, у них лиманное орошение при Советском Союзе, это же было все раньше строилось, все дамбы, все ГТС, там 56 сооружений должно быть, ГТС. Из них 4 на балансе сейчас, первая секция находится на Павлодарском филиале, остальные в коммунальную собственность в прошлом году передали. В этом году будут делать они проектно-сметную документацию, полностью будут восстанавливать. И в 2025 году должны завершить эти все работы, 25-26 год, имеется в виду 2000, и должны передать нам на баланс, чтобы мы содержали его в свое время. Там порядка 14 597 гектаров орошается. Это такой тактический ход. Это не тактический ход, это попуск, чтобы как бы, например, вот сейчас же вот эти ГТС все разрушили, дамбы все разрушили. Например, вода заполняется сама по себе и закамышовывается, а здесь регулируется, нами будет. Уже как бы и трава, и как бы имеется в виду растения там, как бы и закамышовываться не будет, и регулироваться будет. Самое главное вот это. Нет, я спрашиваю о том, что передали на баланс. На баланс пока коммунальной Для собственности того, чтобы области. ремонт Да, сделала область, а потом да, указывать, есть то есть такое. Казахстан сам не собирался вкладываться в ремонт лиманных решений. В свое время нет, не собирался, потому что на балансе только одна секция находилась. Мы за ним следим, у нас там 4 ГТС, 6-очковые, там головное у нас, и 2 сбросных, 3-очковых и 1 переходная. Но это до сих пор мы его содержим, там у нас дамба, порядка 28 километров, мы содержим это все, смотрим за ними, за ГТСами, все. Теперь надо, чтобы дальше 3-я, 2-я, 4-я, 5-я секции отремонтировали, чтобы мы также и эксплуатировали. У нас, например, денег нет таких, чтобы отремонтировать. Это в области только. И то, наверное, с республики будет. Последний Ежегодно. вопрос. Давайте. Общий износ технического оборудования, и вот мы сейчас модернизируем, как у нас, насколько лучше? Вы имеете, Процентов. ну как, на 100% тогда улучшится, если будем делать ремонт. Нет, правильно? про канал. Оборудование По каналу, Канеш Сатпаева имеете? Да, в виду? именно технический износ в процентах, и после ремонта какого... Ну, если вы, вот говорили же, 25 оборудования, да, стоит, да? Из них 19, если сделать, ну, в процентном отношении сколько там? Это современным, сейчас вот получаем на 600 миллионов запчастей, на этих запчастях будем ремонтировать каждый агрегат, отдельно будем, а новыми будем со следующего года поставлять, чтобы по мере финансирования. Сейчас рассудите так, что 5 лет мы по тем ценам, цены каждый день растут, на 19 насосных агрегатов и трансформаторов этих менять на 5 лет сделали программу на 83 миллиарда. 83 миллиарда, так считать, что никто нам за год или за 5 лет, если дадут это, Хорошо. на каждый год до 5 лет даже не получится. Мы, если ежегодно будем получать от тарифа 2,5 миллиарда, если бюджет нам 5-6 миллиардов будет давать, это большая работа будет, большая работа. Сейчас вот по лизинг оформляем, что 14 трансформаторных подстанций на следующий год тоже лизинг правительство добивается, чтобы в следующем году давать. Все пути, чтобы ищут, помогает правительство, чтобы сохранить канал. Сами знаете, перед выборным совещанием президент сам сказал, чтобы на канал Сатпаева техническое вооружение надо смотреть. В Караганде это было озвучено. От этого и мы начали, чтобы всю программу делать. Спасибо. Коллеги, еще вопросы есть? Барма сұрақтар. Сұрақтар жоқ болса, баршаларға көп рахмет. Коллеги, всем спасибо. Если вопросы,